Келіспей қоғамымның бастерлері, жылбыс қылық танытты жас перлері. Мәңгүрттік мекеніне апарады тоң мойын топастықтың тас керуені. Сайлаудың да науқаны жақындады, үміткерлер ал енді шаш теңгені. Тағы да қалталылар сайланады, сценарийдің табылса сәтті өрнегі. Елдің мұңын тыңдайтын ешқайсы жоқ, ауыз ашсаң тұрады тап бергелі. Біздің қоғам осындай сазбет қоғам, қазақ деген ұғымды жат көргелі. Цементпен гримделген бетон беттер, саяси сахнаңның актерлері. Не деген біздің қоғам сорбас деді, сор қазақпен мәңгілік жолдас беді. Электронды әділ сайлау өтет дейміз, одан да бақтың құсы қонбас тегі. Өлдірік жәшік қоямыз деп жатырмыз, ол жәшікте алғысқа толмас тегі. Сайқалдықты меңгерген сұм саясат оған да араласпай қоймас тегі. Айтыстағы телефон дауысындай жершілдік жікшілдікті жоймас тегі. Тарихта әділ сайлау болған емес, байқаймын әлі де сол болмас тегі. Әйтпесе болыс болып Абай атам, Шоқандар аға сұлтан болмас па еді. Әгигі, әгигі.